Алматы облысы Талғар жоғары медициналық колледжінің 102 799 студенттері, 101 799 студенттерінің шабыт 2024 көркем жазу эссесінің кітаптар тізіміне Медеу Сәрсекенің Қазақтың қанышы атты роман эссесінің бірінші бөлімін алып отыр. Медеу Сәрсеке Шығыс Қазақстан облысы қазіргі Абралы ауданы Қайнар ауылында 1936 жылы 2 қаңтарда дүниеге келген. Ол орта мектепті алтын белгімен тәмамдап, Алматыдағы кен металлургиялық университетке оқуға түсіп, 1958 жылы инженер-металлург атағына иеленген. Қаныш Имантайұлы Сәтбаев 1899 жылдың 12 сәуірінде қазіргі Петропавл облысының Баян ауыл ауданында Имантай бидің отбасында дүниеге келді. Нәрестеге Ғабдулғани деген есім берілді. Бала облыстық мектепке барған кезде журналда Қаныш деп аталып кеткен. Ол геолог ғалым, минералогия ғылымдарының докторы, профессор, академик, Қазақ КСР ғылым академиясының ұйымдастырушы және оның тұңғыш президенті. Қазақстандық металлогения мектебінің негізін қалаушысы. Медеу Сәрсекенің Қаныш роман эссесінде үш бөліктен тұрады. Бірінші бөлімінде Кенжетай қашаған қасқырға алғызбайды деген бөлімі. Екінші бөлімінде Сібір шамшырағында. Үшінші бөлімінде Бәрі де майдан үшін. Алатау баурайында деген үш бөлімнен тұрады. Қазақстан 2019 жылы ғалым пайдалы қазбалар құпиясын ашқан әйгілі геолог Қаныш Сәтбаевтың 125 жылдық мерейтойын атап өтіп жатыр. Қаныш Сәтбаевтың балалық шағы, жастық шағы, академик, геолог және де қоғам қайраткері 1 километр қашықтықтағы Айрық деген жерде дүниеге келген. Бұл қазіргі Сәтбаев ауылдық округіндегі Мұса Шорман ауылы. Және де 1899 жылы Павлодар облысы, Баянауыл ауданы, Теңдік деген ауылда дүниеге келген сәбиге Ғабдулғани деген есім қойлады. Оны анасы еркелетіп, Ғани Қаныш деп атап кеткен. Артынша оны барлығы Қаныш деп атап кеткен. Технология институты Поштамп пен Бульвар көшелерінің қиылысқан тұсында орналасқан. Поштамп көшесі қаламен қойымдасып жатқандай, сонау етегінен шар басына дейін созылған. Университетте, институтта сол төбенің басында иық тіресе орналасқан. Және де университет 19 ғасырдың 80 жылдары ашылса, ал институт 1900 жылы ашылған. Университеттің салынуы классикалық ескі үлгіде, және де олардың аудиториялары, кабинеттері биік әрі кең, және де кітапхана үйі ішіндегі басты ғимараттар, анатомия мәжіліс кабинеттері көз тартарлықтай ерекше болған екен. Және де институты, технология институты да университет ғимараттарынан кем емес. Қаныш алғаш көргенде ақ оқу орнында емес, құдды бір губернатор кеңсесінде жүргенде өзін сезінген екен. Қазақтың осындай текті дәстүрлерінің соңғы кезде өрісін ұзатқан туындыларының бірі Медеу Сәрсекенің Қазақтың Қанышы атты роман эссесі. Бұл ғұмырнамалық эсседе Қаныш Сәтбаевтың Қазақтың сол кездегі 20-шы ғасырдағы жеңістері мен жетістіктері, қайғылары мен қасіреттерінің куәгері ретінде ғана суреттеп қоймай, оның сол кездегі қаһарманы ретінде бейнелеген, оның барлық өмірін сол бір тарауға сыйғызған 50 жыл ғұмырын Қаныш Сәтбаевқа арнаған Медеу Сәрсеке болатын. 102 емдеу ісі тобы Шабыт 2024 көркем эссе кітаптар тізімінің мәліметін 103 емдеу ісі тобына жолдаймыз.